Ей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Бүгін біз екі мега ящик ашатын боламыз. Міне, осы жақта мега ящик бар және осы жақта мега ящик бар. Осы сендер үшін мега ящик ашып көретін боламыз. Енді біріншісі осыдан басамыз, әрине, бүйтіп предмет. А екіншісінен, әрине, тағы да бүйтіп предмет түседі. Әрине, бес, айттым ғой де, достар. Достарға көрінбей тұр вообще-то. Лайк қосыңдар, подписчик. Так. А, ақша неше жиналып кеткенін достарға көрсетіп жіберейік. Клубқа кіріңіздер, шоу шығар. Иә, лайк қосыңдар, подписчик. Так, ол Пайпердікін қосуға болады. Биби. Бірақ та біз әзірше құртпаймыз. Ани бесінші, алтыншы сыйлауға көтеруге болады. Мистер Пини алтыға тоже. Гейл алтыға. Пенни алты. Короче, мынау да, мынау да. А. Алты ма, жеті ма? Короче, бір түсініксіз бір бәле. А мынау жеті. Мыналардың бәрі жеті. И мынадан көрейік. Бұл да жеті. Бұл уже Білесіздер ма, түсініксіз бір Браво бәле. Пасқа кірейік. Квестіға кіреміз. А, квест. Осындай уақыт күтіңіздер. Ертең Браво Пас ашатын видео түсіретін боламыз. Сол үшін, так что күтіңдер. А, егер Браво Пас ашқанымызды көргілерің келсе, міне, осы жаққа шейін ашатын боламыз. Сол Және анау большой ящикті ашпайтын боламыз. Жаңағы бесплатно да оны Браво Пасқа құртатын боламыз. Осында осы екеуін қосып көрсеңіз, без донатсыз білесіз шығарсыздар. Сол шығу үшін біріншіден подписчик керек. А егер көргілерің келмесе, и все, түсірмейміз. Давай Сол үшін видеоны. лайк қосыңдар, подписчик. Осымен видеомыз аяқталды. Сау саламат болыңыздар. Тоқтай тұрыңдар, ешкім танымайтын біреумен түсіретін шығармыз. Білмеймін.